Рио олимпиадасынан жүлдемен оралған шығыс қазақстандық спортшылар сый құрметтен көрінді. Үш қарғым секіру қола медаліне иегерін атанған Ольга Рыпаковаға жол талғамайтын көлікпен 50 000 ақш доллар берілді. Ал ауыр атлет Денис Улановқа екі бөлмелі пәтердің кілті табысталды. Конституция күніне орай ұйымдастырылған олимпиадада ел намысын қорғаған осы аймақ спортшыларының ешбірі назардан тыс қалмады. Мәселен, 4 бірдей спортшыға өңір басшысының 1 жылдық стипендиясы тағайындалды. Олар диск лақтырушы Евгений Лабутов, жеңіл атлеттер Ирина Смольникова мен Элина Михина, сондай-ақ ескекші Екатерина Смирнова. Это очень дорогая для меня медаль. Бұл медаль тек мен үшін ғана емес, сонымен бірге отаным, отбасым, туған туыс балаларым үшін де маңызды. Сондықтан туған жеріме мұндай жеңіспен оралу мен үшін үлкен бақыт. Бүгінгі құрмет шынында да тосыннан болды. Шексіз бақыттымын. Барлығы үшін рахмет.